Былтыр қаңтар желтоқсан айларында Қазақстанда такси қызметін ұсынатын компаниялардың кірісі бір жылда 17% өсіп 5,9 миллиард теңге болған. Осы кезеңде такси қызметін 47,4 миллион адам пайдаланған. Бұл бір жыл бұрынғыдан қарағанда 2% аз. Жолаушылар айналымы бір жылда 44% төмендеп 1,4 миллиард теңге болды. Өткен жылдың қаңтар қараша айларында такси саласындағы негізгі капиталға салынған инвестиция 751,9 миллион теңгеге жеткен. Құндық мәндегі инвестицияның жылдық өсімі 51,8% болды. Инвестициялардың ең көп көлемі Алматыға түсті, ал аймақтардың үлесі еліміздің 48% құрады. 2023 жылдың желтоқсан айында такси тарифтері өткен жылдың желтоқсанымен салыстырғанда 9,1% өскен. Өңірлер бойынша бағаның өсуін Алматы қаласының тұрғындары қатты сезінді, себебі бір жылда 30,3% көтерілді. Екінші және үшінші орындарда Ақтөбе және Абай облыстары тұр. Такси қызметі құнының бір жылдағы ең аз өсімі Маңғыстау облысында, онда 1,2% болды. Тағы үш облыста, Алматы, Шығыс Қазақстан және Батыс Қазақстанда баға бір жыл бұрынғы деңгейде қалды. Биылғы жылдың 15-ші қаңтарындағы жағдаймен Намбо деректерінше стандартты тариф бойынша бір шақырым такси қызметінің ең жоғары бағасы Швейцарияда, Люксембургте және Кувейтте тіркелді. Қазақстанда такси қызметінің құны 0,61 доллар, бұл тұмында елдер арасындағы ең жоғары көрсеткіш. Салыстырмалы түрде алсақ, Азербайджанда стандартты тариф бойынша бір шақырымға таксимен жүру 0,59 доллар, Ресейде 0,34 доллар, Украинада 0,32 доллар, Беларусьте 0,31 доллар, Армения мен Өзбекстанда 0,13 доллар тұрады.